Екібастұз қаласының жылу құбырында тағы да ақау шықты. Бүгін таңғы сағат 6:30 шамасында Мәшһүр Жүсіп көшесі бойындағы диаметрі 820 мм-лік құбыр тығыны ажырап кетіп, ыстық су өзен болып аққан. Қала әкімдігінің мәліметінше, ақау жақында ғана жаңартылған аймақтан шыққан. Су тоқтатылып, қазір апатты жою жұмыстары жүргізілуде. Мамандар сағат 14:00-ге дейін жұмыстарын аяқтауды жоспарлап отыр. Апат орнында Екібастұз теплоэнерго жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мердігер ұйымының қызметкерлері жұмыс істеуде.